тіл сабағы, иә? Бүгін бізге ерекше сабақ болғалы тұр. Сондықтан бәріміз осы сабаққа жақсылап қатысып, жақсылап атсалысайық, иә балалар? Олай болса болмайды. Тақтаға шыға қояйық бәріміз. Мына қимылдарды жасап, жылдан өзіміздің көңіл күйімізді көтеріп ала қояйық. Кәнекей. Тұра қаламыз. Кең-кең болып тұрамыз. Кең-кең болып тұрамыз. Кәнекей. Айта береміз кәнекей. Айдай жарқырап, күндей жарқырап, судай таза көңілмен бүгінгі күнімізді бастайық. Қатар-қатар тізіліп, оқушыға лайықты қолымызды жіберіп, түп-түзу боп тұрайық. Жақсы болып сабақта әдеп сақтау сәніміз, отыруға мақтана дайындалдық бәріміз. Жақсы. Бірінші қатар тез отыр, екінші қатар жай отыр, үшінші қатар селе отыр. Сабақ бастап тез отыр. Ал олай болса балалар, бүгінгі сабағымызда бағалау мынандай дискриптор арқылы жүретін болады. Жұмыс түрлерін жазып қойдым. Және қандай жұмыс түрлерін орындаған кезде қандай ұпай алып, және ең соңында жинаған ұпайымызды жаңағы жеке өзіміз бағалайтын боламыз, өзіміз. Одан кейін барып топпен бағалайтын боламыз. Жарай ма? Сондықтан сабаққа жақсылап атсалысып отырайық, иә балалар? Өздерінің алдарында да тұр, топ-топтарға қой. Осы тапсырманы бағалау парағын дискрипторлармен. Ал балалар, енді үйге қандай тапсырма берілді? 34-ші жаттығу. 34-ші жаттығуда не істеу керек еді? Тапсырмасы қандай еді балалар? Жұмбақты оқып шешімін табу керекпіз. Және дискрипторда не деп жазып тұр? Және сол жұмбақтың шешіміне сипаттама беру керекпіз. Сол кезде шешуін тауып, сипаттама берген жағдайда не істейміз? Бір балл өзімізге қосып аламыз. Қай оқушы? Кім орындады бірінші? Үй тапсырмасын. Қол көтерейікші. Мына топта Алиханның қол көтермей отыр, мына топта дұрысын ойланып отыр. Үй тапсырмасын орындадың ба? Жұмбақты шештің ба? Шешуін таптың ба? Мына топта тек қана чего қол көтермей отыр. Сонда әр топтан бір оқушыдан орындамай кетті. Қалғанымыздың бәрі үй тапсырмасын жақсылап орындап кетті, балалар. Ал енді жұмбақтың шешуі не екен? Су. Ал олай болатын болса, осы суға кім сипаттама береді? Су қандай? Сипаттама береміз. Отырып алып айтуға болмайды, қол көтереміз. Қол көтереміз, тәртіп сақтаймыз. Айта қойшы Маржан, қандай су? Су мөлдір, су таза, суды біз ішеміз, сумен біз күнде қол жуамыз, ол денсаулыққа пайдалы. Жарайды, сен қандай су туралы сипаттама береді? Су мөлдір, судың түсі жоқ, судың иісі жоқ, судың дәміші? Судың дәмі. Дәмсіз, иіссіз, түссіз, дәмсіз екен. Тамаша, жақсы. Кім тағдай сипаттама береді? Айта ғой. Сусыз тіршілік жоқ. Сусыз тіршілік жоқ. Жарайды. Қысқа нұсқа. Тағдай Мұхаммед айта ғой. Су иісіз, түссіз, тіршілік көзі сусыз, сумен қолымызды жуамыз. Су әр кезде бізге қажет. Дұрыс айтады. Су дегеніміз жалпы тіршіліктің қайнар көзі екен, иә балалар, иә? Тамаша. Кім осы жаңағы жұмбақты шешіп, және шешуіне сипаттама берген оқушылар мүшеде санаулы ғана, сол оқушылар жаңағы сендерге мынандай әрқайсылардың алдарына мынандай бағалау парақтарын беріп қойдым. Мынандай қолшатыр әдісі арқылы астынан белгілеп отырасыздар. Бір тапсырма орындасақ, бір балл дөңгелектеп қоямыз. Дөңгелектен жаңа
жауап берген оқушылар дөңгелекке қойыңдар. Жылдам. Келесі тапсырма балалар бізде ұлттық құндылыққа байланысты болып тұр. Ұлттық құндылық деп отырғанымыз балалар жалпы өзіміздің ұлтымыздың салт дәстүрін сақтау, ұлтымыздың киімін насихаттау, ұлттық тағамдарымызды білу, ұлттық тағамдарымыздың түрлері өте көп қой балалар, және ұлттық аспаптарымызды біз жақсы тани білу керекпіз, біліп жүру керекпіз, және жүрген жерімізде оны насихаттап жүру керекпіз. Сол мақсатта біз қазір бірнеше тапсырмалар орындайтын боламыз, мұқият боламыз. Тапсырма орындау барысында жауап беріп отырған оқушы өзінің тобына, жеке өзіне және тобына ұпай санын қосып отырады. Кеттік ары қарай. Кім жауап береді? Зат есім дегеніміз не? Қол көтеріп. Мына топтан диагноз жүргізейік. Заттың атын білдіретін сөздерді зат есім деп атайды. Ал енді дұрыс жауабын, дұрыс нұсқасын көрейік. Дұрыс па екен? Дұрыс нұсқасын көрейік. Заттың атын білдіретін сөздер зат есім деп атайды дейді. Дұрыс па екен? Дұрыс екен балалар. Өзіңе бір балл қоса ғой. Келесі тапсырмаға кеттік. Ой, жаңағы есіне шығып кетті ғой. Жаңағы бірінші тұрған суретте